Қайырлы күн қымбатты көрермен, сіздермен бірге төл арна төрінде Атырау квест бағдарламасы. 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күніне орай біздің бүгінгі бағдарламамыз арнайы мерекелік шығарылымда жасалып отыр. Яғни біздің бүгінгі қатысушыларымыз тұңғыш президент қоры ұйымдастырған елбасы медалі жобасының қатысушылары. Яғни елбасы медалі жобасына сіздер дәл қазіргі кезеңде үміткер болып тұрсыздар, иә? Енді толығырақ өздеріңізбен танысып өтейік, аты-жөндеріңізді. Қайырлы күн көзқарасты көрермен. Бұл біз елбасы медалі жобасының үміткерлері болғандықтан, біз осы елбасы тұңғыш президенттің өмір тарихы, өмір жолынан сыр шерткен дайындалдық. Ол туралы осы бағдарламаны дәлелдейтін боламыз. Және де осындай керемет мүмкіндік беріп отырған Атырау квест және де өлкетану музейіне алғысымыз шексіз. Жарайды, енді сіздермен толық таныс болайық. Команда аты ұраны болса, және Асман, сіз өзіңіз команда капитансыз, иә, бұл жерде көшбасшы. Қасыңызда команда мүшелерінде таныстырып өтсеңіз. Бірінші қатысушы Камелия, екінші қатысушы Айару, мен Асман. Команданың аты елбасы медалі Атырау. Ал ұраны? Команданың ұраны елбасы мен Қазақстан. Үйрімет нақтар жастары, ел жасының төсінде. Елбасының медалі. Бәрекелді, енді осындай жігерлі ұранмен бүгінгі бағдарламаны бастағалы отырмыз, сіздерге сәттілік тілейміз. Ал бізде жалпы бағдарлама шарты бойынша 7 тапсырма беріледі, және ол квест деген сөздің өзі іздеу деген мағынада, иә, яғни бірінші тапсырма сіздерге береміз, одан әрі қарай іздеп дұрыс жауабын белгілеу қажет. Бірінші тапсырма: сөз жұмбақ. Елбасы қанша жасында президент болды? Елбасының анасының есімі кім? Елбасының әкесінің есімі. Елбасының студенттерге арналған шәкірт ақысы қалай аталады? Елбасының есімін кім қойған? Елбасының әжесінің есімі. Екінші тапсырма: елбасының жасөспірім шағындағы өмір жолдары жазылған сөйлемдердің ішіндегі көп нүктенің орнына тиісті сөздерін қойып жазыңыз. Үшінші тапсырма: таным мен ойлау деңгейі жоғарғы деңгей. Елбасы туралы не білесіз? Төменде Блум таксономиясы әдісі бойынша орналасқан сұрақтардың тұсына елбасына қатысты ақпараттармен толықтырыңыз. Төртінші тапсырма: сандар сыр шертеді. Көрсетілген күнтізбелердің тұсына қандай тарихи оқиға орын алғандығын жазыңыз. Бесінші тапсырма: төменде берілген сұрақтардың жауабын алу үшін есепті шешіңіз. Алтыншы тапсырма: сұрақ жауап. Елбасының балалары. Елбасының сөзіне жазылған өлеңдер. Нұрсұлтан Назарбаевтың қандай кітаптары, жеке еңбектері бар? Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халыққа жолдаған жолдауы. 1997 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қандай бағдарлама жариялады? Елбасымыз жайлы көркем фильмдерді таңыз. Жетінші тапсырма: постер құрастыру. Елбасы туралы қандай қызықты деректерді білесіз? Бос дөңгелекшенің ішіне жауаптарыңызды толықтырыңыз. Ендеше сәттілік, мынау сіздерге алғашқы тапсырма. Бізге берілген бірінші тапсырма: сөз жұмбақ, елбасы. Бірінші сұрақ: елбасы қанша жасында президент болды? 50. Біліп тұрсақ, бірден жаза береміз. Елбасының анасының есімі? Я бірге бірлесіп, ақылдаса отырып, ойларымызды ортаға салып жауап береміз. Ұлжан. Елбасының анасының есімі Ұлжан. Келесі тапсырма: үшіншісі, елбасының әкесінің аты Әбіш. Елбасының студенттерге арналған шәкіртақысы қалай аталады? Президент. Я білетін сұрақтарымызды орындай білейік. Елбасының есімін кім қойған? Атасы. Толық нақты ма жауаптарыңыз? Әрине. Елбасының әжесінің аты, есімі кім? Әжесінің есімі. Бұл сіздерде соңғы сұрақ, иә? Иә. Алған сұрақтарға жауап бердік. Шетелге шығу. Болашақ. Иә. Енді тапсырмаға жауаптарыңызды тыңдайық.
бір-бірлеп оқывай тұршықсын. Елбасы қанша жасында президент болды? Елу. Елбасының анасының есімі кім? Ұлжан. Елбасының әкесінің есімі кім? Әбіш. Елбасының студенттер алынаған шәкіртақысы қалай аталады? Болашақ. Елбасының есімін кім қойған? Атасы. Алтыншысы елбасының әжесінің есімі кім? Оны таба алмадық, өкінішке орай. Жақсы, енді сіздерге мен айтып өтейін, араласында қателеріңізді түзеп өтейін, өйткені келесіде біліп жүресіздер. Сіздерде бұл жерде өкінішке орай екінші тапсырма елбасының анасының есімі Ұлжан емес, Әлжан болатын. Я, сондықтан бұл жерде енді бір қателік. Сонымен қатар есімін атасы емес, әжесі қойған болатын, және әжесінің есімі Мырза бала. Осыны есте сақтап жүргейсіздер. Енді бұл алғашқы кезең, әр қарай екінші тапсырмаға жол бағдарды. Оқиық? Жол бағдар. Ағылшын тіліне аударғанда технология, ойын сау, дизайн деген мағынаны білдіреді. Қалың көпшіліктің қызықты идеяларды жеткізіп, тарату алаңы. Ақшыдан 1984 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Дәл осы ойларды алғашқы алан біз тұрған Назарбаев зияткерлік мектебінде де бар. Қандай нысан? Ойын сауық ол enjoyment. Мынау технология. Сонда екен қосшы ТЕ. Енді дизайн, дизайн бола береді. ТЕ. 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 Не енді ол? ТЕ. ТЕ. Кеттік одан да уақыт оздырмай іздейік. Сіздерге көмек осы екінші қабаттан қарап көрейік. Не қай, кеттік. Жүр, жүр, жүр. Сөйлейтін жердейік. Не, таптық па? Иә, иә. Иә, енді сіздерге осы жазудың айналасында немесе осы маңда келесі тапсырма жасырылған. Соны іздеп тауып алайық. Оны да ескердік. Осыны сақтап қойдық. Ба, таптым. Бәрекелді, алып келіңіздер. Енді осы тапсырманы орындау керексіздер. Екінші тапсырма. Елбасының жасөспірім шағындағы өмір жолдары жазылған сөйлемдер ішінен көп түктен орнына тиісті сөздерді қойып жазыңыз. Туылғандағы салмағы 4 кило дейсің. Келе ол. Есімнің Құрандай екі есімді біріктіріп қойған. Есімнің Құрандағы екі есімді біріктіріп қойған. Кім қойған? Атасы. Әжесі, әжесі. Оны айтқан. Нұр. Нұр. Бала кезінде кім болды армандаған ұшқыш? Үш жыл бойы тілінде білім беретін сыныпта оқыған. Үш жыл бойы. Жақ, орыс. Жас кезінде көршінің үйінде тұрғызу үшін шай құйып, ақша тапқан жоқ. Жас кезінде көршінің үйін тұрғызу үшін нені құйып, ақша тапқан. Мектепте аттестатын неше ғана төрт болған дейді? Неше төрт болған? Жоқ, атыстадым. Бір ғып бір сәт. Бір сәт. Нөл ма? Нөл дейміз. Жапа қызыл деп айтады, қызыл деп киносында. 14 болған ода. Болған дейді. Неше 4 болған дейді? 2 4 болған. Саған сенейін ал, саған сенейін. Мектепті бітіргеннен кейін кім болды жоспарлады, жоспарлаған. Мектепті бітіргеннен ұшқыш болды жоспарлады жоқ. Мектепті бітіргеннен кейін ба? Тездете келесіне. Дүния Брод Дзержинскте оқып жүргенде күрестен Украинаның чемпионы болды. Чемпион болған дейді. Жеңімпаз болды. Украинаның спорт шебері. Шеберді. Ал кеттік. 22 жасынан бірінші рет шетелге шыққан ол ел Украина. Сәтті. Олай ма сіздер ойларыңызды қосыңыздар? 22 жасында бірінші рет шетелге енді Украина ауыртығы. Әкесі орыс тілі ме, қазақ тілі ме? Қазақ қой. Жоқ, жоқ. Латын. Латын тілін жақсы меңгереді. А, сенің. Болдық па? Иә. Аяқтадық, иә. Енді сіздерде қарап отырмын жаңа бірінші туылғанда салмағы
Турте бесте педіңіздер, я бес келі болған, есімін әжесі қойған дұрыс. Шықш болуды армандаған, үш жыл бойы орыс мектебінде, орыс сыныбында оқыған. Жанағы көршінің үйін тұрғызу үшін кірпіш құйып, тас деген барлығы келет, яғни үй тұрғызуға арналған материалдар. Аттестатында неше төрт болды дедіңіздер? Төрт дедіңіздер. Бір ғана төрт болған еді. Айттым ғой. Жақсы, мектеп бітіргеннен кейін ұшқыш. Химик болуды армандаған. Ұшқыш болу ол бала кезіндегі арман еді. Және ол Украинаның спорт шебері болған. Шетелге алғашқы шыққан шетелі ол Финляндия болатын. Украина емес. Және әкесі оның, сіздер латын тілді дедіңіздер ма, балқар тілін жақсы меңгерген екен. Түсінікті ғой? Болгариялықтан. Иә. Түсінікті ғой? Келесі бағдарымыз қазақ және әлем әдебиетінің үздік шығармаларын оқу және таңдау мүмкіндігін ұсынатын ауқымды орта. Нысанда дәл тапсаңыз, жасырған сұраққа да қол жеткізесіз. Кітапхана. Қай жаққа барамыз? Кітапхана. Білеміз ғой. Жаттап отырсыз ғой. Тапсырма. Таным мен ойлау деңгейі жоғары деңгей. Елбасы туралы не білесіз? Төменде Блум таксономиясы әдісі бойынша орналасқан сұрақтардың тұсына елбасына қатысты ақпараттармен толықтырыңыз. Кесен толықты. Кім елбасы мен? Кім? Тұңғыш президент. Қашан 90-90 жылы? 90-90. Қайда? Қазақстан республикасы. Республика. Я увезу республика, я не знаю. Казак, СССР, Казак, КСР республика. Казак, КСР, да? Казак, КСР. Шхона, ремеки, это вот. Кай жылы дүниеге келді? 40 жыл. 14 жыл. Қалай? Сайлау арқылы. Я сайлау арқылы, сонымен қатар өзінің еңбек сүйгіштігі мен, отан сүйгіштігі мен осында жазуға болады. Қандай? Және сіздерге қандай? Яғни бұл жерде еңбек жолын айту керексіздер. Қай жылы қайда қызмет етті? Теміртау. Иә, ауызша айтып көрсетіп айтқа толықтырып. Теміртау процесінің не болды? Хат жолды ғой бірінші қатысты. Жақсы, оны қазір жауап беру барысында толықтырып айтып өтерсіздер, иә? Сөйлесіме? Камиля, сен өзің бастап айта ғой. Біз кестені толтырған болатынбыз. Кім? Тұңғыш президент елбасы. Дұрыс. Екіншісі қашан? 1990 жылы. Немесе елбасының туылған жылы 1940 жылы. Қайда? Қазақ кісілерінде Алматы қаласы. Яғни толықтырып өтейік, яғни сайлауға түскен. Қалай сайлау арқылы? Қандай? Теміртау? Теміртау және де қазақ хатшы болды республикада, СССР-де. Бірінші хатшысы болды, қызмет атқарды, сондай еңбек жолы солай бастады. Иә, яғни бірден президент бола қойған жоқ, түрлі кезеңдерден өтті. Бәрекелді, бұл тапсырманы толық жауап бердіңіздер. Енді келесі жол бағдарды оқиық. Есеп жар. Есептің шешімін тауып, сол нөмірді кабинетті табыңыз. Бұл кабинет мен елбасы арасында қандай байланыс бар деп ойлайсыздар? Бірінші наяқты өнекпейміз, бірінші наяқты өнекпейміз. Неге? Бірінші ақшан есептің. 25, 28. 28. Жоқ деш. Енді 26, 47 қалды. 26 алды. Ал, елбасы медалі Атырау сіздерге берілген уақыт аяқталды. Үшінші тапсырманың, яғни жол бағдарын есебін шеше алдық па? Шештік деп ойлаймыз. 109 шықты. 109. Яғни сіздерде бұл жасырылған кабинеттің нөмірі. Кеттік, енді 110-шы кабинетті табайық, және оның елбасыға қандай қатысы бар екен анықтайық. Әрине, табайық. Жүрсі, екінші тажға. Мәж, 203. Он, тоғыз, сегіз, жеті, алты, бес, төрт, үш, екі, бір. Бітті, уақыт аяқталды.
Өкінішке орай, сіздерге ең жаңа есеп шешуге де, кабинет үздеуге де бір шама уақыт бердік, е? Өкінішке орай, таба алмадық. Неге таба алмадық? Себебі есеп қате? Иә, себебі сіздердің шығарған есептеріңіз қате. Яғни соңғы есепті 25 шығару керек еді. 9 деп те ойға келген санды жаза салдыңыздар. Ал негізінде ол 109 емес, мен біздер тұрған 108-ші кабинет еді. Өздеріңіз көріп тұрсаңыздар, мен мынаның ішінде тапсырма жасырылыпты. Көрдіңіздер ғой. Иә. Яғни бұл кабинет сіздерге берілген тапсырма бойынша есепті дұрыс шығарған кезде осы 108 деген сан шығатын еді. Ал бұл кабинеттің елбасына қандай қатысы бар десеңіздер, осы Назарбаев зияткерлік мектебі 2014 жылы 6 ақпанда елбасы келген болады. Және дәл осы 108-ші кабинетке кіріп болған. Түсінікті ғой. Ендігіде есімізде болатын болады. Және барынша тапсырманы берілген бағдарды дұрыс табуымыз керек. Сонда біз сұраққа да тез қол жеткізе аламыз. Жол бағдар 21-ші ғасыр мәдениеттің ғылым мен білімнің ғасыры, бар білімнің қайнар көзі деп елбасы баға берген киелі мекенді анықтаңыз. Жасырылған сұрақта да сол жерден табасыз. Бұл қай жер болуы мүмкін? Білім, мәдениет, ғылым, білім. Рухани байытын орта. Кітапхана. Қай жер болуы мүмкін? Бізде білмей. Кітапхана. Кітапхана бар мүмкін бізде. Бесінші тапсырма. Төменде берілген сұрақтардың жауабын алу үшін есепті шешіңіз. Бірінші сұрақ. Нұрсұлтан қаласындағы Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің музейі қай жылы ашылды? Екінші сұрақ. Атырау қаласынан Назарбаев зияткерлік мектебінде алғаш рет қай жылы келген еді? 2014. Бәрекелді. Ал бірінші сұрақтың тапсырмасын. Тапсырманың жауабын. Нұрсұлтан қаласына Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің музейі. Есеп. Шарек. Шарек. Отырыш тана жерге шарек. Бірінші сұрақ. Нұрсұлтан қаласына Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің музейі қай жылы ашылды? 2019 жыл. Екінші сұрақ. Атырау қаласына Назарбаев зияткерлік мектебінде алғаш рет қай жылы келген еді? 2014 жылы. 2014, ал музей 2019 жылы ашылды деп тұрсыздар, иә? Музей 2019 емес, 2004 жылы ашылған болатын Нұрсұлтан қаласында. Иә, сондықтан бұл сұрақтың бір сұраққа дұрыс, бір сұраққа дұрыс жауап бердіңіздер. Жақсы, әрі қарай жол бағдарды оқиық. Келесі жол бағдар. Нұрсұлтан қаласындағы сәулет құрылыс кешені, сәулет өнерінің бірегей туындысы, ел орданың ең көрнекті ғимаратының бірі. Бәйтерек. Бәйтерек. Таптым, ес. Алтыншы тапсырма. Сұрақ жауап. Елбасының балалары Әлия, Дариға. Алтыншы тапсырма. Сұрақ жауап. Елбасының балалары үш қызы бар. Елбасының сөзіне жазылған өлеңдер мәңгілік елім, әнұранақтар. Сосын елбасы Назарбаевтың қандай кітаптары, еңбектері бар. Тарих толқыны, Еуразия жүрегі. Төртіншісі, Назарбаевтың халыққа жолдаған жолдауы рухани жаңғыру, нұрлы жол. 1997 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев қандай бағдарлама жариялады? Қазақстан 2030. Елбасымыз жайлы көркем фильмдер атаңыз. Балық шағымның аспаны, отты өзен, теміртау, тығырықтан жол тапқан. Бәрекелді, бұл кезеңнен де жақсы өттік. Тек мына жерде екінші тапсырмада сіздерде үш қоңырды да болса кету керек. Үш қоңыр әнінде. Осымен сіздерге берілген соңғы тапсырмаға да келіп жеттік. Енді жол бағдарды қарай отырып, ең соңғы тапсырманы табайық. Оқушылардың елбасыға тартуы. Не болуы мүмкін?
Суреті? Қарап көрек. Үздеп қарекет. Иә, үздеп қарай. Неде болса осы өнер маңында жүрміз. Қара. Таптым, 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 таптым. Міне осымен Атырау квест бағдарламасының жастармен өткізіп жатқан кезеңі ең соңғы тапсырмаға да келдік, яғни 7-ші тапсырма. Біздің командамыз дереу тапты, енді орындайық. 7-ші тапсырма, яғни ең соңғы тапсырма постер құрастыру. Елбасы туралы қандай қызықты деректерді білесіз? Бос дөңгелекшелердің ішінде жауаптарыңызды толықтырыңыз. Мысалы сіздерге бір мысал ретінде берілген, иә? Мысалы елбасы музыканы бала кезінен жақсы көргенде беріліп тұрген. Так, енді елбасы қандай бойында жақсы таланттарын білеміз, дарының, қасиеттерін? Өлең шығарады. Өлең жазады. Ақындық. Ақындық жазушылық. Домбыра, домбыра. Сурет салады ғой. Соңғысы қалды, ал кеттік. Уақыт аяқталды, 10 ғана секундымыз қалды. Ал 10. Жастармен, жастармен, жастарды. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Болды, аяқтадық. 3, 2, 1. Аяқтадық, я? Енді жауап нұсқаларыңызды тыңдайық, оқу өтсеңіздер. Елбасы, ақындық және жазушы жағынан. Бойында қабілеті бар, я? Екінші, домбыра тарталар. Үшінші, спортпен айналысады. Төртінші, әрине салауаттық өмір салтын ұстанады. Төртінші, сурет салады. Және ең соңғысы жастарды қолдайды, яғни жастарға жақсы бағыт жол береді. Осындай қабілеттерін, бойындағы елбасының қабілеттерін тізіп шықтыңыздар. Міне, бәрекелді, осымен сіздерге берілген бүгінгі 7 тапсырма да аяқталды. Қымбатты көрермен арнадан ауыспаңыз. Міне қымбатты көрермен, осымен 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күніне арналған біздің арнайы мерекелік шығарылымымыз Атырау квест бағдарламасы аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық. Тұңғыш президент күні құтты болсын!